Қазақстан президентінің Ұлыбританияға сапарын саясаткерлер мен билік өкілдері басты назарда ұстап отыр. Жергілікті мамандар екі жақты келіссөзден жоғары нәтиже күтетіні анық. Тұманды Альбиондағы қазіргі жағдайда тілшіміз Меруерт Айтқазықызы баяндасын. Ұлыбритания Қазақстан тәуелсіздігін мойындаған бірінші еуропалық ел. Қазақ елінің шикізат нарығына алғаш келгендерде Тұманды Альбионның кәсіпкерлері болды. Қазір де екі ел арасы біте қайнасып жатыр. Мәселен, соңғы 10 жылда Лондонның Қазақстан экономикасына салған инвестициясы 3 триллион теңгеден асқан. Бірлескен 500-ден астам кәсіпорын, консалтинг, банктық жүйе және білім беру саласында жұмыс істеуде. Осы ретте Ұлыбритания кәсіпкерлері елімізді бизнес жүргізуде ең қолайлы 5 мемлекеттің қатарына енгізген. Екі жақты қарым-қатынастар біте қайнасып жатыр. Ұлыбритания Экспо 2017-ге арнап өз павильонын дайындау үстінде. Біздің серіктестігіміз мұнай мен газға байланысты өрбегенімен, болашақта өзге де бағыттар дамиды деп үміттенеміз. Левент Алтынай Қазақстан мен Ұлыбритания арасындағы ірі жобаларға атсалысып жүрген тәжірибелі маман. Ұлыбритания үкіметі қатынастардың әртараптандырылуына ден қояды. Тіпті бүгінгі таңда ел Еуроодақтағы өзара тауар айналымынан гөрі серіктестіктің ауқымын географиялық тұрғыдан кеңейтуге назар қойған. Ал Қазақстан Тұманды Альбионның стратегиялық серіктесі. Осы ретте Қазақстан президентінің іссапары оң пайдасын береді деп сенемін. Мәдени байланысты басты назарда. Марк Ахмет жеке баспасы бар кәсіпкер. Қазірде ол қазақ әдебиетін батысқа насихаттаумен айналысып жүр. Тіпті жақында Қазақ хандығының 550 жылдығына орай жаңа кітап жарыққа шықпақ. Артур Конан Дойл, Уильям Шекспир. Артур Конан Дойл, Шекспир, Агата Кристи, Диккенс, Байрон сынды британдық брендтер бүкіл әлемге танымал. Қазақстанның мәртебесін көтеретін керемет туындылар бар екендігіне сенімдімін. Абай, Есенберлин, Әуезіп, Шохан, Уәлихановтың есімдері оның айқын дәлелі. Жақында Ұлыбританияға Қытай президенті Си Цзиньпин де келген еді. Әлем сарапшылары бұл сапарды еуропалық елдердің үлкен ойыны дәуірінің аяқталып, Азия елдерінің табысқа кенелу дәуірінің басталғанына балап отыр. Осы ретте Қазақстанның да көш бастап тұрған жайы бар. Меруерт Айтқазықызы, Белла Құдайбергенова, Лондон, қорытынды жаңалықтар.